өскеменде полиция қызметкерлері үшімдікке сылқия тойғандарды үйлеріне тегін жеткізіп тастауға мәжбүр тіпті олар оны жақындарының қолына табыстап кетеді екен өткені шаһардағы айықтыру мекемесінде орын жоқ мас күйінде көше орындарында табылған адамдар жеткізіледі орталықта орын болмаған жағдайда үйлеріне жеткізіледі жергілікті айықтырғыш жиырма адамға ғана арналған әйтсе де оған күніне ішімдік ішкен адам жеткізіледі сонымен қатар отбасынан қашып естерін жинау үшін өздері келетіндер де бар көрінеді бірақ олардың бәрін қамап жақындарының келуін тосып отыруға мүмкіндік жоқ сондықтан полиция қызметкерлері медициналық тексеруден өтіп болғандарын үйлеріне өздері апарып тастауда дегенмен олар қолға түскендердің әрқайсына әкімшілік айыппұл салынатынын айтады бірінші рет ішімдік ішіп ұсталғандарға бес мың теңге ал екінші рет қайталанғандар он мың теңге айыппұл төлеуге міндеттеледі